сонымен ә, біз жаңа ә, жалпы изотоптардың ә, пайыздарын табуды үйрендік салыстырмалы атомдық массасы берілсе яғни дальтан арқылы біз олардың изотоптық құрамын анықтай алады екенбіз бұл тақырыпқа байланысты тағы кезесетін есептің түрі ол мынадай жер қыртысында литий жеті атомдары литий алты атомдарына қарағанда шамамен 12 де бес есе жиі кездеседі дейді литийдің атомдық массасын теніз, деді. сонымен литий алты атомдары литий жеті атомдарынан 12-де бес есе жиі кездеседі олай болатын болса біз былай істейік литий алты атомын табиғатта кездесетін литий алты атомын біз қанша пайыз деп алайық X пайыз деп алайық өйткені біз білмейміз ғой яғни литий алтыны біз X пайыз деп алайық онда литий жеті одан неше есе жиі кездеседі 12-де 5 есе жиі кездесе, онда литий жетінің үлесі қанша болады? 12-де 5x болады. Солаймыз ба? Өйткені литий 6-ға қарағанда ол 12-де 5 есе жиі кездесе. Ал енді мынау екі өнің қосындысы бізде неше пайызды береді? 100 пайызды. -да. Олай болатымызды біз x тау аламыз ғой. x қосы 12-де 5, x тең неше болады? 100 пайыз болады. Өйткен кез кеген изотоптардың ә, пайыздарының қосындысы нешені беру керек жүзді беру керек сәйкесінше он үште бес икс тең не болады жүз болады осы жерден иксті тапсаңдар әрине біз не істейміз жүзді бөлеміз он үште беске сонда жетіде төрт шығады екен яғни литий алтымыз жетіде де төрт пайыз болса біз литий жетінің үлесін таба аламыз ғой ол үшін жүзден азайтамыз нені жетіде төртті сонда жүз азайту жетіде сонда тоқсан алты шығады Осылайша біз әр қайсының үлесін тауып ал. 92-де 6 пайыз. Сонымен әр қарай, а тап дейді бізде? Литийді тап дейді. Енді литий алтының үлесі қанша болды бізде? 7-де 4 пайыз болды. 7-де 4 пайыз. Қосу литий жетінің үлесі қанша болды? 92-де 6 пайыз болды. Еш қансанды нешеге бөлеміз? 100 пайызға бөлеміз. Сонда 6 көбейту жетіп, бізде ол береді. 44-де қосу 92-де 6 көбейту 7, ол бізде береді 600 қанша? 648-де 2-ні бөлем шыққан санды 100-ке. Сонда 648-де 2-ке бөлемін 44-те 4-ті и бөлемін 100-ке. Сонда 6 бүтін 926 шығады. 6-да 926. Бұл ә, қайсына тиесілі, қайсына жақын санды? Литий жетіге жақын көріндер ма? Сондықтан да литий жетінің үлесі көп болып тұр және бұны дұрыс шығарып жатқандарыңызды периодтық кесте арқылы да тексерсеңіздер болады периодтық кестедегі литийдің салыстырмалы атомдық массасы осыған өте жақын сан оқушылар сұрақ бар ма Ана он үш бес дегеніңіз он емес па он екі де бес емес он бес неге өйткені бізде литий алтынікі икс болды мынанікі он екі де бес икс болды екеуінің қосындысы нешені беру керек бізде жүзді беру керек сонда -ке икс ке он екі де бес иксті қоссаң сонда он үште бес икс шығады енді осы жерден икс табу үшін жүзді он үште беске бөлеміз сонда жеті де төрт шығады тағы сұрақ бар ма оқушылар жоқ ағай сұрақ жоқ сонымен біз номері екінші параграфты аяқтадық енді келесі көшетініміз номері үшінші параграф ол радиоактивтілік деп аталады жалпы бұл тақырып бойынша сіздер нені білулеріңіз қажет әрине бірінші параграф бойынша кез келген атом неден тұрады ядродан тұрады ядро өз кезегінде бейтарап бөлшек нейтроннан және ә, бізде ә, оң оң зарядталған протоннан тұрады және оны айналып бізде не қозғалып жүреді электрон қозғалып жүреді электронның заряды әрине не болады теріс болады енді келесі назар аударатын нәрсе бұлар изотоптар оқушылар сіздер білулеріңіз керек сутектің үш изотопының аттарын қалған изотоптардың аттары бірдей атала береді жай ғана одан кейін атомдық массасы айтылады ал тек үш изотоптың ә, атауы сутектің үш изотопының атауы ерекше аталады бұл біз өзіміз күнделікті жақсы білетін аш бір бір ол бізде проти деп аталады немесе оны біз қандай атпен атаймыз сутек деген атпен иә ал егер дейтери ол д деген әріппен яғни массасы екі реттік нөмірі бір ол да сутек бірақ изотобы дейтери деп аталады третий оның массасы үш реттік нөмірі бір бұл третий деп аталады сондықтан кейде сендерде тесттерде ауыр су деп келетін болса ол д 2 о деген сөз ал обычный су күнделікті біз ішетін ол h 2 о бұның сонда мағынасы не сутектің массасы бір оттектің массасы 16, сонда 18 шығады ал ауыр судың массасы неше екен? 20 шығады екен жиырма шығады осыны білулеріңіз қажет әрі қарай енді қараңыздар бізде жалпы табиғатта элементтер кәдімгі тұрақты және Ө, радиоактивті изотоптарда кездесе береді бір элементтің қазіргі таңда енді 118 элемент ә, анықталған ең соңғы элемент агонессиян иә жүз элемент бірақ олардың барлығы табиғатта кездеседі дегенді білдірмейді енді табиғатта 340 кезесет, нуклид кездеседі 340 нуклид деген сөз ол 340 элемент кездеседі дегенді білдірмейді мысалы хлордың табиғатта хлор 35 және хлор 37 деген изотоптары кездеседі олар екеуі екі түрлі нуклидке жатады бірақ екеуі бір элемент енді 3000ға жоқ нуклидтер жасанды жолмен алынған яғни олар радиоактивті яғни лабораторияда синтезделген деген сөз Мысалы ретінде табиғатта сутектің үш изотопы кездеседі сутек бір сутек 2, және сутек үш сәйкесінше проти және третий кездеседі бірақ жасанды жолмен тағы да жетіге дейін алынған олар уже табиғаттан не істемейді кездеспейді енді жалпы жалпы ең алғаш радиоактивтілік құбылысын ә, байқаған бұл әрине беккерел болды Беккерел ол уран изотобының өзінен яғни уран кенінің өзінен сәуле шығару арқылы парақтарда немесе басқа да заттарда із қалдыратынын байқаған ал ең алғаш радиоактивтілік ұғымын енгізген ол әрине біз қазір алдағы уақытта өтеміз ол ерлі зайыпты Кюрилі мария және мария кюриді білетін шығарсын, иә химиядан дальше енді біз білулеріміз керек үш ә, адыраудың түрі бар ол альфа адырау бетта адырау және гамма адырау. альфа адырау кезінде бізде бөлініп шығатын бөлшек бұл әрине гелий гели массасы төрт реттік нөмірі екі ал бетта адыраудың екі түрі бар бетта плюс адырау кезінде бетта плюс адырау кезінде бізде позитрон бөлініп шығады оның массасы 0 заряды плюс бір немесе бетта минус адырау кезінде бізде не бөлініп шығады электрон бөлініп шығады оның массасы 0, бірақ заряды минус бір ал гамма суле кезінде жай гамма сәулелер оның массасы да заряды да жоқ жай гамма сәуле енді қараңыздар сіздер келесі параметрлерін білулеріңіз керек альфа сәулелердің массасы өте үлкен болғандықтан олар ұзақ қашықтыққа тарамайды мысалы бізде ә, мысалы боулингтің шары болса теннистің добы болса қайсыны ұзақ қалақтыруға болады әрине боулинг ы ә, теннистің добын иә боулингтің шарын ұзаққа алмаймыз өйткені оның массасы ауыр сәйкесінше бізде бұл жерде ең массасы ауыр бөлшек гели. сондықтан да гели ол қысқа қашықтыққа тарайды ал ұзақ қашықтыққа тарайтын бөлшек десе бұл әрине гамма сәулелер енді ә, альфа сәулелерді біз қағазбен ақ тоқтата аламыз өйткені оның өтімділігі не болып табылады өте төмен болып табылады ал гамма сәулелердің өтімділігі өте жоғары оны бетонның бірнеше несімен тоқтата аламыз қалың бірнеше метрлік бетон қабырғалармен немесе бірнеше сантиметрлік қорғасын қабырғалармен тоқтата аламыз тақташалармен ал гамма сәулелердің өтімділігі жоғары болғандықтан ағзаға тигізетін зияны да не болып табылады көп болып табылады енді құрметті оқушылар үшінші параграфтен оқып жазып алуларыңыз керек негізгі кесте осы мынау кестені жақсылап дәптерлеріңізге сызып кітаптан одан кейін мынау ақпараттарды жатқа білулеріңіз керек көрдіңіздер ма альфа сәулелер екі протон және екі нейтроннан екі нейтрон бөліп шығарады деген және олардың өту қабілеті төмен жарық шығару көзі 10 метрге дейін Көріңіздер ма сәуле шығару жылдамдығы 20.000 километр секунд бұлар ы да оқушылар міндетті түрде кездеседі сондықтан міндетті түрде жазып конспект жасап алуларыңыз керек яғни көрдіңіздер ма энергия фотондар түрінде бөлінеді дейді бұл ұбт да кездесті иә бұл сексен нұсқада да кездескен естеріңізде болса жарық жылдамдығындай таралатын сәулелену түрі деп кездескен бұл әрине бізде гамма сәулелері иә енді бұған байланысты сұрақтарды қалай шешеміз қараңыздар бірінші альфа адрау кезінде бізде масса төртке кемийді ал реттік нөмір екіге кемейді мысалы ретінде сіздерге түсінікті болу үшін мен алайын калийді мысалы бізде калий 40 деген изотобы болсын реттік нөмірі бізде әрине оның 19. бұл альфа адрады десе біз міндетті не деп жазамыз төртте екі гилий деп жазамыз өйткені альфа адырау кезінде всегда бізде гели бөлінеді енді қандай өнім шығады оны қайдан табамыз мында қырықтан азайтамыз нешені төртті сонда қанша шығады 36 шығады азайтамыз екіні Сонда бізде қанша шығады? 17. Реттік нөмірі 17-ші элемент бұл әрине бізде не? Хлор. Сонда калий 40 изотобы альфа адыраған кезде ә, хлор 36 изотобы шығады екен. Мынау екеуінің қосындысы бізде нешені береді? 40-ты береді. Ал мынау 2-ге 17-ні қоссаңдар нешені береді? 19. Көріңдер ма, теңдіктің астындағы екі санның үстіндегі екі санның өзара не болу керек? Зат массасын сақталу заңы бойынша тең болу қажет осылайша сендер кез келген белгісіз бөлшектерді немесе элементтерді тауып ала береді екенсіңдер номері ә, бірінші ә, альфа адырау бойынша сұрақ бар ма түсінікті ма оқушылар Я-я. Yeah, түсінікті yeah. жақсы келесі адраудың түрі ол бәтті адрау. оқушылар осы ретте назар аударуларыңыз керек тест сұрақтарында беттаның минус деп тұрма, әлде беттаның плюсы деп тұр бетта минус кезінде бізде электрон бөлініп шығады оның массасы 0 бірақ заряды минус бір бірақ кейде тесттерде сендер шатастыру үшін олардың мәндерін бермеуі мүмкін оны қалай тау аламыз ол кезде бетта адырау кезінде ол бетта плюс болсын минус болсын масса өзгермейді масса тұрақты болып қалады сондықтан да міндетті түрде сіздер масса бойынша тауып ала аласыздар түсінікті ма сондықтан Құрметті оқушылар біздің назар аударатынымыз бета, мысалы, жаңағы кали 40 талай. Кали 40 та 19, бұл бізде бета, мысалы, минус адресін десін. Оғызде біз не дебай жазамыз? Төбесіне 0 деп қоямыз, астына -1 деп қойамыз. Бұл әрине электрон. 40-тан азайтамыз қанша болады? 40 болады. 19-дан азайтамыз, осы оқушылар шатасып кетпеңдер, -1-ді. 19-дан -1-ді алсаңдар қанша болады? жиырма болады иә сонда жиырма бұл қандай элемент шығады екен кальций деген элемент шығады өйткені көрдіңіздер ма он тоғызға жиырманы қоссаңыздар жиырмаға минус бірді қоссаңыздар бізде қанша шығады он тоғыз шығады нөлге қырықты қоссаңыздар міне қырық шығады өзара екі жақ не болу керек тең болу керек маған тура осы келді ғой дейді енді зато ұбт да осы тақырып бойынша қиналмайтын боласыздар бетта минус ыдырау түсінікті ма түсінікті yeah. yeah. жақсы келесі түрі yeah. бетта плюс ыдырау бетта плюс ыдырау кезінде позитрон бөлінеді позитронның заряды тоже плюс бір бірақ массасы 0. сәйкесінше мысалы мысалға калий қырықты алайық калий қырықта он тоғыз бұл бета плюс ыдырады десе асты 0, аст, ә, үсті 0 ә, асты не болады плюс бір қырықтан 0 азайтамыз қырық сол күйі қалады он тоғыздан плюс бірді да алсаңыздар қанша болады 18 сегіз 18-ші элемент аргон бұл ретте құрметті оқушылар назар аударыңыздар периодтық кестедегі массасына сәйкес келмеуі мүмкін бірақ таңбасын біз всегда реттік нөмір арқылы тауып аламыз ал кейбір элементтердің массалары периодтық кестедегі массаға тең болмауы мүмкін значит ол несі түзілді деген сөз оның изотобы түзілді деген сөз келесі ыдыраудың түрі ол әрине гамма ыдырау гамма адрау кезінде әрине жай ғана гамма сәулелер бөлінеді ол кезде бізде массасы реттік нөмірі еш өзгеріске ұшамайды. сондықтан да тестте обычно гамма адрау деп бермейді енді тесттер қалай келуі мүмкін бірінші сұрақ бетта адрау кезінде бөлінетін бөлшек дейді бетта минус кезінде бізде не бөлініп шығады бетта минус кезінде әрине теріс зарядталған бөлшек электрон бөлініп шығады келесі гамма сәулелерін қорғану үшін қажет дейді гамма сәулелерінен біз қалай қорғана аламыз оқушыларпрағыма гамма сәулелерден қорғану үшін бізге да. не керек Бет, бетонның бірнеше метрі керек өйткені гамма сәулелердің өтімділігі не болады өте жоғары болады солай емес па гамма сәулелерден қорғану үшін бізге бірнеше метр бетон керек оның барлығы әрине жаңа мәліметтерде айтылды е. келесі 14 азот 14 ядросы дейді бетта плюс ыдырағанда түсілетін өнім дейді онда біз жасып шығамыз сонымен азот 7-де 14-те неше болады 7 бұл қандай ыдырады бетта плюс дейді сонда асты 0 а, үсті 0 асты плюс 1 болады электро, ә, позитрон 14 тен 0-да зайтамыз 14 7-ден плюс 1-да зайтамыз қанша болады 6 сонда көміртек 6 ыыы да 14 төрт б жауабы болады түсіндіңдер ғой немесе әр вариантты жеке жеке қойып шығасыңдар сол арқылы ғана солай да дұрыс жауап тауып болады оны қалай тексереміз мысалы 14 төртте ә, жеті азот дейсіңдер сосын нөлде неше болады асты плюс бір сөйтесіңдер да он екіде алты көміртек деп жазып қоясыңдар жетіге алтыны қосамыз бірге алтыны қосамыз бізде неше шығады жеті шығады бұл дұрыс нөлге он екіні қосамыз он төрт шықпайды бұл тең емес значит бұл а жауабы дұрыс емес көрдіңдер ма осылай әрқайсысын жеке жеке қойып тексерсеңдер де болады сұрақ бар ма оқушылар жоқ жоқ сұрақ жоқ -жо жақсы номері төртінші сұрақ ә, ядролар ә, ядролық реакцияның теңдеуінде бөлініп шығатын бөлшек дейді. енді бұны қалай табамыз 53 үштен 53 үшті азайтамыз 0 шығады солай емес па жиырма төрттен жиырма бесті азайтамыз сонда неше шығады минус бір шығады ол бізде не, не болады бетта минус б болады түсінікті ма немесе жауаптарды адам бастап қойып шықсаңдар да болады жауап тауып аласыңдар құрметті оқушылар бұл өте жеңіл тақырып болады жеңіл тақырып болып табылады сондықтан ұбт бұған байланысты сұрақтың сендер міндетті түрде балын алуларың керек максимал ба, балл келесі сұрақ енді бұл тақырыпқа қатысты тағы да келуі керек келуі мүмкін есептің түрі бұл жартылай ыдырау периодына байланысты есепкен. жартылай ыдырау периодына байланысты сіздер мынау екі формуланы білулеріңіз керек бірінші бұл н мәнін табу оқушылар көрініп тұр сіздерге n нің мәнін табу иә yeah. кез келген н мәнін табу үшін сіздер берілген уақытты жартылай ыдырау периодына бөлесіздер қазір жартылай ыдырау периоды дегенді не екенін түсіндіремін екінші бұл әрине м нің мәні массаны табу үшін м нолевойды м нолевойды бөлулеріңіз қажет неге екінің n дәрежесіне енді жартылай ыдырау периоды деген не жалпы жартылай ыдырау периоды деген кез келген изотоптың жартысы ыдырауға кететін уақытты айтады мысалы бізде ә, кальций қырық деген изотоп болсын мысал ретінде ә, кальций қырық деген изотоп оның бізде ә, бастапқыда м нолевой жүз грамм массасы болсын 100 грамм массасы болсын енді оның жартылай ыдырау периоды мысалы жартылай ыдырау периоды мысалы бес күн болсын бес күн болсын енді бұл сөздердің мағынасын түсініп алайық жақсылап Енді қарандар, бізде бастапқы 100 грамм кальций ә, изотопы болса, 5 күннен кейін оның қаншасы қалады деген сөз оқушылар бізде. Жартысы ыдырап кетіп 50 қалады деген сөз. Көрдіңдер ме? 50 грамм. Тағы 5 күн өткеннен кейін, тағы 5 күн өткеннен кейін 25-і қалады деген сөз. Сонда жартылай ыдырау периоды деген жартысы ыдырауға кететін уақыт Тағы да 5 күн өтсе, тағы да 5 күн өтсе, қаншасы қалады бұның? 12-де 5 түсіндіңдер ма қалғанның жартысы ыдырауға кетеді тағы да бес күннен кейін он екі бестің жартысы қалады деген сөз оқушылар түсінікті ма сұрақ бар ма жарыайрау периодының мағынасытәсілі ғой формуамен шығаратында бар еді ғой жоқ қазір бірінші осы моментті жақсылап түсінікті ғой жартылай ыдырау периоды дегеннің мағынасы бұл осы қиын иә иә осы қиын давайте енді бұны оңай жолмен yeah. сендерге шығарып көрсетейін енді қараңдар бұндай есептерді міне мына формуланы білсеңдер шығару мүлде шын мәнінде қиын емес бұл формуланы ұмыт қалсаңдар да қиын емес былай деді жартылай ядрау периоды сегіз тәулік дейді радиоактивті ядролардың бастапқы саны онның тоғыз дәрежесі болса сексен тәуліктен кейін бұл изотоптың қанша радиоактивті ядросы қалады дейді енді қараңдар Біз бірінші n-нің мәнін тауып керек. n-нің мәнін тауып алу үшін бізде қанша тәулік болып тұр? 80 тәулік болып тұр, Оны бөлеміз 8 тәулікке. Өйткені біздің жартылай ыдырау периодымыз нешеге тең болып 8-ге тең болып тұр. Сонда 80-ді 8-ге бөлсеңдер n-нің мәні неше шығады? 10 шығады. Значит, ә, біз m-ді табу үшін, m-ді табу үшін, как раз m-нің нолевойда 10-ның 9 дәрежесін нешеге бөлуіміз керек деген 2-нің он дәрежесіне бөлуіміз керек деген сөз әрі қарай енді ө, мен калькуляторды алып көрсетейін немесе енді ө, бізде екінің он дәрежесі дегеніміз не онды ол екі рет өзіне, екіні өзіне неше рет көбейт деген сөз үшеу төртеу бесеу алтау үшеу алтау жетеу сегіз тоғыз он екіні он рет көбейт деген сөз соны нешеге бөлуіміз керек біз енді үшеу алтау жетеу сегіз тоғыз миллиардқа бөлуіміз керек деген сөз түсінікті оқшылар айи екінің он дәрежесін қайдан алдыңыз екінің 10 дәрежесін қайдан алдық өйткені формула бойынша бізде массаны табу үшін бастапқы массаны нешеге ке бөлуіміз керек екінің n дәрежесіне бөлуіміз керек яғни екінің n дәрежесі нді жаңа тауып алдық ол онға тең сонда екінің 10 дәрежесіне бөлуіміз керек екі дегеніміз ол, екі дегеніміз ол формулада бар уже міне яғни энді табу үшін ал нді табу үшін уақытты неге бөлуіміз керек жартылай ыдырау периодына бөлуіміз керек осы негізге екі формуламыз осы екі формуланы өздеріңіз жазып ала қойыңдар біздің алғашқы жаз, қажетті екі формуламыз осы бойынша шығара береді давайте осыған байланысты біз бірнеше есептер шығарайық сендерге калькулятор көрініп тұр ма оқушылар ағай біз миллиард деп жазып отырамыз ба калькуляторға жоқ көрінбейді ағай енді ше көрініп тұр ма иә иә көрініп тұр көрініп тұр енді, yeah. yeah, енді қараңдар yeah. сонымен екінің он дәрежесін тауып алуымыз керек бірінші массаны табу үшін массаны табу үшін сонымен онның тоғыз дәрежесін біз бөлуіміз керек екінің неше дәрежесіне он дәрежесіне енді сендерде обычно ұбт да мынадай калькулятор береді мен әдей сондықтан осындай калькуляторды ашып отырмын сендерде x дәрежесі деген ештеңе жоқ сондықтан екіні өзіне неше рет көбейтеміз екі үш төрт бес он рет 8, жеті сегіз тоғыз он сонда екінің он дәрежесі нешені не береді екен бізде мың жиырма береді екен сонда мың жиырма төртті бөлуіміз керек нешеге деген сөз үшеу үшеу тағы да үшеу миллиардқа деген сөз әрі қарай сонда ыыы ә, миллиард алтау жетеу сегіз тоғыз оны бөлеміз нешеге мың жиырма төртке сонда менде шығады екен қанша тоқсан жеті алпыс бес алпыс екі де бес міне осылай таба саласыңдар сұрақ бар ма бұл есеп бойынша сұрақ бар ма оқушылар жоқ дальше келесі Бұлай дейді күмістің радиоактивті изотобының массасы 810 дейді ә, 810 тәуліктен кейін 8 есе азайды дейді радиоактивті күмістің жартылай ыдырау периодын табыңыз дейді енді бізде n нің формуласын табу үшін біз не істейтін едік оқушылар ә, уақытты неге бөлетін едік т сегіз жүз онды енді біз н нің мәнін тауып алуымыз керек енді осы жерде жылдамдық тақырыбын естеріңізге түсіріңдер сегіз ол екінің неше дәрежесі үшүш дәржес значит н нің мәні бізде нешеге тең деген сөз үшке тең деген сөз сонда біз жартылай ыдырау периодын тауып алу үшін ыыы ә, сегіз жүз онды нешеге бөлеміз деген сөз үшке бөлеміз деген сөз сонда бізде екі жүз жетпіс шығады көрдіңдер ма айтарлықтай қиын ештеңесі жоқ сұрақ бар ма болды ма ә. болды е. бұл тақырып қиын емес просто ана бірінші есепте миллиард сияқты өте үлкен сан берілгеннен кейін сендерге қиын сияқты көрінуі мүмкін бірақ бұл есеп сам себе күрделі емес екі тұрақты сан ғой иә иә yeah, үшінті... ол екі деген ол всегда тұрақты сан давайте номер үшті шығарып көрейік былай дейді радиоактивті элементтің белсенділігі 8 күнде 4 есе азаяды дейді элементтің жартылай айдырау периоды дейді сонда нді тап жартылай айдырау периодын табу керек ол үшін бізде негізгі формула т бөлінген бір бөлінген і жартылай айдырау периоды осы жерден жартылай айдырау периодын табу үшін біз н нің мәнін тауып алуымыз керек солай емес пе ал енді төрт есе азайты дейді төрт деген ол екінің неше дәрежесі квадраты екі дәрежесі екі дәрежесі значит бізде ннің мәні нешеге тең деген сөз екіге тең деген сөз сонда жартылай периоды нешеге тең екен төртке тең екіге тең төрт трқақ мысалы қараңдар тағы да қандай болып келуі мүмкін есеп yeah. былайй мысалы кальций енді мен ойдан шығара салып жатырмын иә кальций қырық бір изотобының мысалы жартылай периоды мысалы бес күн дейсің мысалы бес күн дейсін. бес күн дейсің ал бастапқы массамыз бастапқы массамыз мысалы екі жүз граммға тең 200 грамға дейін. Ал бізден сұрай, 25 күн өткеннен кейін, или давайте 25 күн емес, давайте бізде 20 күн өтсінші, 20 күн өткеннен кейін қанша грамы қалады деп сұрай. Ол кезде біз бірінші нен тау баламыз? Әнді тау баламыз, е? әнді табу үшін 20-ны нешеге бөлеміз? 5-ке бөлеміз. Сонда әннің мәні нешеге тен болады? 4-ке тен болады. Арғара енді массаны қанша қалған табу үшін 200-ді 2-нің неше дәрежесіне бөлеміз деген сөз? 4 дәрежесіне бөлеміз деген сөз. Сонда 2-нің 4 дәрежесі дегеніміз не? Ол 2-ні өзіне неше рет көбейту керек деген сөз. 2 көбейту 2 көбейту 2 көбейту не болады? 2 болады. Сонда бізде 16-ға 16. тең болады. Солаймыз ба? Сонда 200-ді нешеге бөлеміз деген сөз, оқушылар? 16-ға бөлеміз деген сөз. Сонда 200-ді бөлеміз 16-ға, сонда менде шығады екен 12.5. Болды, осылай есепті шығардық сұрақ бар ма жоқ ағай сұрақ жоқ жартылай ыдырау периодына байланысты есептер шығару түсінікті ма иә yeah. түсінікті жақсы әрі қарай кеттік ағай сабақ қаншада аяқталады менің сабағым бар еді дейді оқушылар сабақ қазір енді осы примерно шамамен жиырма минуттан кейін аяқтаймыз енді келесі бүгін қарастыратын соңғы тақырыбымыз бұл ядролық реакциялар деп аталады ядролық реакциялар дегеніміз не яғни сендер жақсы білетін шығарсыңдар химияның өзінің даму тарихы бар химия ө даму тарихында бірнеше кезеңдерден өткен соның бірі аристотель ә, бастамасымен бастаған алхимия кезең обычно киноларды немесе ойындарды қарасаңдар алхимиктер белгілі бір лабораторияда тәжірибелер жасап жатады сонда эликсир молодости немесе философиялық тас деген ұғымдар бар киноларда обычно ә, оны магиямен байланыстырып жатады оның бастауын қайдан алған яғни аристотель деген ғалымды өздерің жақсы білесіңдер ол өз заманының илон маскс болған илон маск қазіргі таңда электромобильдерге қатысты немесе ә, мысалы ғарышқа қатысты белгілі бір сөздер айтса оның сөзімен бүкіл әлем санасады өйткені оның компаниялары осы ыыы бағыттар бойынша әлемде алғашқы орындарда иә ал аристотель ол өзінің кезеңінің өте беделді ғалымы болған ол ғалым былай дейді Ә, бізде бізді қоршаған ортаның барлығы төрт элементтен тұрады дейді ол жер топырақ күн және не дейді а ауа және от дейді осы төрт элемент дейді. егер біз ә, осы ә, заттарға философиялық таспен әсер етсек олардың несін өзгертуге болады дейді құрамын қасиетін өзгертуге болады дейді осы арқылы бір затты екінші затқа айналдыруға болады деп тұжырым жасайды енді сол кезеңдегі бүкіл адамдар соған сенеді сөйтеді барлығы философиялық тас іздеуге кіріседі осылайша химияның алхимия кезеңі пайда болады алхимиктердің екі арманы немесе мақсаты болады бірінші ол кез келген металды алтынға айналдыру екінші арманы ол өлмейтін дәрі ойлап табу немесе кәріні неге айналдыру жасқа айналдыру ол үшін олар екі затты іздейді кез келген металды алтынға айналдыру үшін философиялық тастыз іздейді ал кез келген кәріні жасқа айналдыру үшін оладыз, Яңи, жас эликсир молодости яғни жасартатын эликсир іздейді енді сұрақ алхимиктер өздерінің мақсатына жетті ма оқушылар жоқ Мақсатына жеткен жоқ. жоқ давайте жоқ. осы сабақтың соңында соған көз жеткіземіз сонымен біз альфа бета және гамма ыдырауларының түрін таныстық ол түсінікті ғой енді радиоактивтілік яғни ядролық ыдырау мен яд, ә, ядролық реакциялардың айырмашылығы неде осыған тоқталып өтсек жалпы оқушылар Ө, бұл ретте сіздер ерлі зайыпты кюри яғни мария кюри мен ә, ирен ә, кюридің еңбегін білулеріңіз керек бұл химияда орасан зор бұл екі ғалым ыыы ә, яғни ерлі зайыпты ә, кюрилер бұлар уранмен кәдімгі ешқандай қорғаныссыз прямой тікелей жұмыс жасаған Осынды ғалымдардың арқасында біз қазір радиоактивтіліктің адам ағзасына зиян екенін білеміз өйткені бұлар осының әсерінен ә, яғни нақтырақ айтсақ ә, мария Кюри ыы ә, қайтыс болған бірақ бұлардың еңбектері орасан зор өздерің жақсы білесіңдер ә, деп ойлаймын ә, мария Кюри бұл ең алғашқы әйел кісі екі бақыт бойынша нобель сыйлығын алған бірінші физикадан радиоактивтілік құбылысын зерттеген үшін химиядан ә, полоний мен радий дашқан үшін полоний бұл ә, мария кюридің туған жерінің құрметіне аталған ал ради радиоактивтілікке байланысты қойған осы екі элемент ашқаны үшін химиядан да нобель сыйлығын алған алғашқы әйел енді ең алғаш ядролық реакцияның жүзеге асырған бұл ә, резерфорт болды резерфорд ол ә, азотты гелиймен атқылау арқылы оттектің изотобын алған бұл радиоактивтілікке байланысты реакцияларды жазу мүлде қиын емес ең бастысы теңтіктің оң жағындағы заттардың қосындысы сол жағындағы заттардың қосындысына не болу керек тең болу қажет бұған байланысты есептерді қалай шығарамыз мысалы ә, 19ға 9-ды қосамыз қанша шығады жиырма шығады 1 бірді қосамыз тоже қанша шығады 10 шығады ал 10-шы элемент бізде ол не неон 40-қа 0-ді қосамыз қанша шығады? 40. Ал 19-ға минус 1-ді қоссақ 18. 18-ші элемент қандай бұл? Аргон. 7-ге 2-ні қосамыз қанша шығады? 9. Значит, на жерде де қосымсыз нешені беру керек? 9-ды беру керек. Сондықтан мында не деп жазамыз? 1 деп жазамыз. 3-ке 1-ді қосамыз 4 шығады. Значит, астында не болу керек? 0 болу керек. Бұл жерде массасы 1, ал заряды 0, бұл әрине нейтрон. Әрқарай кеттік. Мектеп кітабынан алынған есептер. Жетіге нешені қосамыз? 14-ке оқушылар, 14-ке 0-ді қосамыз қанша болады? 14, значит, на жерде неше болу керек? 3 болу керек. Жетіге бірді қосамыз, 8 значит мына жерде неше болу керек тоже үш болу керек өйткені мынау екеуінің қосындысы ді беру керек үшке 11-ді қоссақ тоже нешені беру керек 14, төрт теңдіктің екі жағындағы сандар өзара не болу керек оқушылар тең болу керек ал енді бізде үште үштеген деген бөлшек жоқ сондықтан да біз үшті жақшаның алдына немесе астында үстінде үшке бөлеміз деген сөз сонда астыда 3-ті де бір болады әрине массасы бір заряды +1 бізде сонда x-іміз не болады екен протон болады сендерде оқушылар бұл тест әуіп, де, әуіп. сондықтан да ә, бұларды тауып алу айтарлықтай қиын емес оқушылар мен дауысым естіліп тұр ма естіліп тұр ғой естіліп тұр тұр енді тесттерде көбіне міне мынадай сұрақтар кездеседі бұл сұрақтарды қалай табамыз мысалы қараңдар екі жүз жиырма -да ради альфа атрады дейді біз не істейміз сонда екі жүз да сексен ради деп жазып аламыз. Оны альфа адратамыз. Альфа адратқанда бізде не бөлім шығады? 4-те 2 гели бөлім шығады. Сонда 226-тан 4 ті айтамыз қанша шығады бізде? 222 шығады. Ал 88-ден 2 наз азайтсақ, 84 шығады. Солаймыз ба? 84-ші элемент қандай элемент ол оқушылар периодтық кестеде кімде периодтық кесте 84-ші элемент ол бізде полония екені полония элементі. Сонда X элементі бізде не болады? Полония болады. Арғыра 222-де 84 полонийді қандай адратамыз тағы да? Тағы альфа адратамыз. Альфа қандай 4-те 2 тағы не бөлім шығады? Гелі бөлім шығады. 222-ден 4 ті азайтамыз, сонда қанша шығады? 218-84-ден 82-ні азайтамыз, сонда 82. 82-ші элемент бізде не болады, оқушылар? Кім тапты 82-ші элемент? Қорғасын шығады екен, е? 82-ші элемент бізде қорғасын. А, народ, 88-ден 6 ә, мына жерде біз қате кетіп қалдық қой. 88-ден 2-ні алсақ 84 шықпайды ғой. 80-ші шығады. 86-ны 86 шығады. 86-шы 86 -шы элемент бізде уже басқа элемент. Ол радон. Ал енді мында 86-шы элемент радонды аламыз. Мында әрине тағы да басқа элемент шығады. 86-шы элемент мында радон. 86 радон тағы да альфа адырағанда 86тан мында неше шығады сонда 84 84-ші элементіміз уже біздің не болады балоний болады түсіндіңдер ма бұл сонда игірік болады енді бізде бетта адырау дейді беттаның қайсы екені айтылмаған бірақ біз сразу неден тауып аламыз оны жауаптардан қайсысының массасы өзгермейді сол дұрыс жауап болады өйткені бетта адырау кезінде өздерің жақсы білесіңдер масса не істемейді өзгермейді 218-де бізде не болып тұр 84 бәтті адырау кезінде, давайте біз әнді бәтті аның минусына ласалып, сонда 0 де минус 1, сонда палу, ә, электрон шығады, ә, 218 соғи қалады, 85-ші элемент ол қандай элемент оқушылар? 85-ші элемент астат шығады сонды. Осылайша бұлымыз зәт бұлым. Осылайша сендер белгісіз айнымалылар таба бересіңдер Оқушылар сұрақ бар ма? аға бета екен ә, минус екен қайдан білдік жоқ беттаның минус екенін біз білген жоқпыз өзіміз ойша ала салдық ал есептің шартында ол беттаның минус немесе беттаның плюс екенін береді бірақ егер ол екеуін бермесе біз оны қалай тауып аламыз именно бетта адырау кезінде не өзгермейді бізде масса өзгермейді сондықтан да ал реттік нөмір либо бірге артады либо бірге кемейді сол арқылы біз тауып аламыз сұрақ бар ма оқушылар Жоқ. Жоқ, Сырақ жоқ. Сұрақ Енді қараңдар. Теориялық, ә, практикалық тұрғыда да, теориялық тұрғыда да, мысалы, сынаптан қазіргі таңда лабораторияларда адронны коллайдер деген дестүрлерің бар шығар, ә? Өте үлкен лабораторияларда ал, сынаптан алтын алуға болады. Практикалық тұрғыда. Ол үшін көріңдер ма? Сынап 200-ді ә, протонмен атқылайды, сутекпен нәтижесінде алтын шығады. 80-ге 1-ді қосамыз, мында 81, 200-ге 1-ді қосамыз, 201. 197-ге 4-ді қосамыз, 201. Ал 79-ға 2 қосамыз 81. Көрдіңдер ме? Осы арқылы лабораторияларда алтын алуға болады. Бірақ бұл экономикалық тұрғыдан тиімсіз. Мысалы, 1 грамм алтын алу үшін, мысалы, шамамен, мысалы, 6-7 миллион ақш доллары керек. Лабораторияда мындай жолмен алу үшін 6-7 миллион ақш доллары керек. 1 грамм алтын алу үшін. Мысалы, ретінде. Ал 1 грамм алтын не ол? Шамамен, ну, 25 мың теңге тұрады енді қараңдар сендер 1 грамм алтын үшін 6-7 миллион доллар шығындап оны 25 бес сатсаңдар ол пайдалы ма ну со ашылған күні банкрот боласың Солаймыз. сондықтан да бұл экономикалық тұрғыдан тиімсіз бірақ алхимиктердің мақсатына біз жеттік практикалық тұрғыда біз кез келген ә, металдан алтын ала аламыз бірақ ол экономикалық тиімді деген сөз емес бірақ ала аламыз бірақ екінші мақсатына әлі жеткен жоқпыз бірінші мақсатын орындады сұрақ бар ма жоқ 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 сұрақ жоқ құрметті оқушылар ертең сабаққан қалмаңыздар өйткені біз ертең өте маңызды тақырып өтеміз мен барынша оңай жолмен лайфхакпен сендерге периодтық кестенің құрылысын электрондарды табуды конфигурацияны табуды кванттық механиканы яғни сендер естулерің бар шығар кванттық механика одан кейін кричковский ә, ережесі паули принципі деген сияқты маңызды тақырыптарды өтеміз сондықтан ертеңгі сабақтан қалмай тікелей эфирге қатысыңыздар міне мынау тақырыптардың бәрін біз ертең қарастырып сонымен бірінші бөлімді толық аяқтаймыз біз бүгін төрт параграф қарастырдық сіздерге түсінікті болды деген ойдамын назарларыңызға құрметті оқушылар үлкен рахмет сабақтың видео сабақтарын сілтемелерін барлығын телеграм каналға салатын боламын назарларыңызға үлкен рахмет тағы да сау болыңыздар